Тікелей эфирде информбюро. Көкшетауда ерлі зайыпты қарияларды азаптап өлтірген қылмыскер 25 жылға сотталды. Бірақ марқұмдардың артында қалған 10 баласы мен ағайындары сот шешімімен келіспейтіндерін айтып шу шығарды. Өйткені қылмыскер қайраты кеміп күнін әрең көріп отырған қарттарды асқан қатыгездікпен азаптап өлтірген. 24 жастағы жігіт бұған дейін 2 рет сотталыпты. Ұрлық қарақшылық жасап 6 жылын темір тордың ар жағында өткізген. Биыл сәуір айында 87 және 78 жастағы ерлі зайыптылардың үйіне терезеден кіріп, аяқ қолдарын кесіп, бауыздап кеткен. Ұзамай Вадим Достов тұтқындалды. Қылмысын мойындаған жігіт соттың ішінде тағы да қиянқылық жатап, 4 қарауылға сес көрсетіп, қиғылық салды. Достов наказание в виде лишения свободы сроком на 25 лет. Тұрғын үйге заңсыз кіргені, біреудің үйіне заңсыз кіріп, мүлкін зорлықпен ұрлау мақсатында тонау, екі зейнеткердің өлімі және суық қару қолдану баптарымен айыпты деп танылды. Сот үкімімен қорғансыз қарияларды ерекше қатыгездікпен ұрып өлтірген үшін қылмыстық атқару жүйесінің мекемелерінде 25 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді.